мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша әзірленген мына қалаларды дамыту бағдарламасы осы жылдың 1-ші қаңтарынан бастап іске қосылды. Алайда бағдарлама іс жүзінде қалаларды абаттандыруға 6 миллиард теңге бөлінген және 170 жоба іске асырылған кезде 2012 жылы пилоттық болып басталған. Бүгінгі күні Қазақстанда мына қалалардың тізбесіне 27 қала кіреді. Олардың халқының саны 1,5 миллион адамды құрайды. Немесе елдің қалалық халқының 16.8%. Қазақстан мына қалаларының тізбесін халқының саны 100 мың адамнан астам, Теміртау, Рудный, Жаңаөзен, Екібастұз, 4 орташа қаланы қоспағанда, негізінен халқының саны 50 мың адамға дейін шағын қалалар құрайды. Мана қалаларды даму әлеуеті бойынша топтарға бөлу жұмыстары жүргізіледі. Осылайша 27 қаланың ішінде 6 қаланың экономикалық әлеуеті жоғары, 19 қаланың экономикалық әлеуеті орташа және 2 қаланың экономикалық әлеуеті төмен. Жұмыстың болмауы және оң салдары ретінде жұмыссыздықтың және өзін өзі жұмыспен қамтитын халық үлесінің жоғары деңгейі қазіргі уақытта көптеген мына қалалардың проблемасы болып табылады. Жұмыссыздық деңгейін жоғары көрсеткіштері республика бойынша деңгеймен салыстырғанда Арқалық, Кентау, Ақсу қалаларында байқалады. Бұдан басқа көптеген мана қалаларда экономикалық белсенді халықтың 1/3 бөлігінің астамы өзін өзі қамтитындардың санатына жатады. Өзін өзі жұмыспен қамтитын халықтың жоғары көрсеткіштері Қаратау, Арқалық, Жетіқара, Жанатас және Күлсары қалаларында байқалады. Жалпы осы қалаларда пайда болып отырған проблемаларды бағдарламаның шеңберінде жүйелі және ұзақ мерзімді тәртіпті шешу жоспарланып отыр. 2013 жылы барлық іс-шараларға 18.8 миллиард теңге көзделген. Бүгінгі күні 10 миллиард теңге игерілді, немесе көзделген қаражаттың 54%. Бағдарламаның бағыттары бойынша толық баяндауды рұқсат етіңіздер. Бағдарламаның басты мақсаты мана қалалардың экономикасын артараптандыру, мана бағыттылықтан кету, шағын және орта бизнесті дамыту арқылы халықтың тиімді жұмыспен қамту, сондай-ақ жаңа өндірістерді құру. Бірінші бағыт тұрақты жұмыс істейтін кәсіпорындардың өндіріс сыйымдылығына байланысты мана қалаларды оңтайландыру. Жалпы осы бағыт бойынша 2010-2015 жылдарға арналған кешенді жоспарлар қабылданды. Олар өңірлік саясат жөніндегі ведомствоаралық комиссияда толықтай келісілді. Бұл жерде маңызды мәселелердің бірі халықтың болжанатын оңтайлы санын ескере отырып әлеуметтік және инженер коммуналдық инфрақұрылымды дамытуға және жаңғыртуға бағытталған бас жоспарларды түзету. Жұмыс жүргізіліп жатыр. 20 қала бойынша бас жоспарлар қабылданды. Олардың ішінен Теміртау мен Абай қалалары бойынша бас жоспарлар осы жылдың 1-90-ында қабылданды. Екінші бағыт экономиканы артараптандыру және шағын және орта бизнесті дамыту. Біріншіден, бағдарламаларға сәйкес әкімдіктер кемінде бір зәкірлік жобаны іске асыруды қамтамасыз етуге тиіс. Бұл өте маңызды мәселе. Мана қалалардың әкімдеріне дербес жүктелген. Бұл тұрғыда жағдай мынадай. Барлығы 25 мыңнан астам жаңа жұмыс орындарын ашумен және 950 миллиард теңгеден астам жалпы инвестиция көлемімен 47 жоба жоспарланған. Бүгінгі күні барлық жобаларын санының ішінде Степногорск, Хромтау, Балқаш, Жезқазған, Арқалық, Екібастұз қалаларында 9 жоба пайдалануға енгізілді. Құжаттаманы және жабдықты жобалау кезеңінде 32 жоба жатыр. 12 жобасы бағдарлама жүзеге асырыла бастаған сәттен іске қосылды. Яғни осы мана қалалардың әкімдеріне дайындық кезеңі қажет болған жоқ. Алайда Жетіқара және Лисаковск қалаларындағы 2 жоба бойынша қаржыландыру және инвестор іздеу мәселелерін шешу жобалар ұсынылғанына қарамастан жалғасып жатыр. Сатпаев, Шахтинск, Рудный, Серебрянск қалаларында 4 жоба проблемалардың салдарынан тоқтап тұр. Екіншіден, мана қалаларда қосалқы және қызмет көрсететін кәсіпорындарды орналастыру. Бағдарламаларға сәйкес Самұрық Қазына Қазагро компанияның ерекшелігіне жобаның қаржылық, экономикалық және өндірістік мақсаттылығына байланысты мана қалаларда инвестициялық жобаларды іске асыру мүмкіндігі бойынша шаралар қабылдауға тиіс. Жергілікті атқарушы органдар қала құраушы компаниялармен бірлесіп әрбір мана қалада кемінде бір инвестициялық жобаны іске асыру қажет. Қазіргі уақытта осы жұмыс қанағаттанғысыз қарғынмен жүзеге асырылып жатыр. Мониторинг мынадай жағдайда көрсетіп отыр. 27 мана қаладан 15 мана қалада ғана жобалар көзделген. 12 мана қалада іс-шаралар жоқ. Ол Күлсары, Ақсай, Қаратау, Жанатас, Абай, Балқаш, Жезқазған, Қаражал, Шахтинск, Лисаковск, Жаңаөзен және Курчатов.
Дегенмен он мысалдар да бар. Мысалы, Екібастұз қаласындағы КТЖ акционерлік қоғамының жобалары, немесе Сатпаев қаласындағы Русэйрвейс компаниясы, Қазақмыс корпорациясына арналған компрессорлық қондырғыларды өндіру жөніндегі жоба. Жобалық құны 170 миллион теңге. Үшіншіден, осы бағытта бұрынғы мамандаруды қалпына келтіру үшін кейбір манақалаларға стратегиялық инвесторды тарту жөніндегі іс-шаралар көзделген. Төртіншіден, бизнесті дамытудың маңызды құралдарының бірі әкімдерінің ірі қала құрушы кәсіпорындарымен бірлескен серіктестік бағдарламаларын іске асыру болып табылады. Серіктестік бағдарламаларды іске асыруды ірі компаниялардың рөлі жергілікті өндірушілердің ұзақ мерзімді тапсырыстарын қамтамасыз ету оларды қолдау болып табылады. Өткен жылы Теміртау қаласында Атырау, Маңғыстау, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарының әкімдері Қазмұнайгаз, Өзенмұнайгаз, Қазцинк, Қазақмыс корпорациясы, Теңізшевройл арасында өзара түсіністік және ынтымақтастық туралы меморандумдар жасалды. Жамбыл облысында 2010 жылдың 8 ақпанында Жамбыл облысының әкімдігі және Қазфосфат арасында шағын және орта бизнесті қолдау жөнінде өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды. Алайда көптеген қалаларға осы бағытты жұмысты жандандыру қажет. Бесіншіден, ең маңыздысы шағын және орта бизнесті дамыту. Мана қалаларда шағын және орта бизнесті дамытуды ынталандыру мемлекеттік қолдаудың мынадай тетіктері бойынша іске асырылды. Мана қалалардың кәсіпкерлерінің кредиттерін салық шектеулері алып тастай отырып, 10%-ға дейін субсидиялау, 3 миллион теңгеге дейін ақысыз және қайтарылмайтын гранттар беру, микрокредит беру, кәсіпкерлік негіздерін оқыту, бизнес жобаларын инфрақұрылым тарту, бизнесті дамытуға барлығы 2013 жылы 4,7 миллиард теңге көзделген. Бүгін күні 1 миллиард теңгеден астама игерілді. Әкімдіктер даму корпорациясымен бірлесіп, бағдарламаның шеңберінде барлық 27 мана қалада кәсіпкерлікті қолдау орталықтар құрды. Олар арқылы мемлекеттік қолдау шаралары туралы ақпарат беру, сондай халықтың ең белсенді бөлігін кәсіпкерлікке тарту жоспарланып отыр. Теңдесі жоқ қолдау шаралары құрылды. Мысалы, тек осы бағдарлама бойынша ғана әлеуетті орта және төмен қалаларда егер кәсіпкер банктан 14% бен кредит алса, онда біз 10%-ға дейін субсидия береміз. Яғни ол 4% айырмашылығын ғана төлейді. Алайда барлық шаралар күтілгенде іске асырылып жатқан жоқ. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасын іске асыру тәжірибесі көрсеткендей, бизнесті қолдау бағдарламаларына дайындық кезеңі қажет. Бұл бизнес менталитетін өзгерту қажеттілігіне, сондай ақ оның ақпараттауына байланысты. Осындай жағдай бағдарламаның аталған бағытында да байқалады. Сонымен бүгінгі күні субсидиялау бойынша 5 жоба мақұлданды. Гранттар мен микрокредиттер беру желтоқсанда көзделген. Мысалы, жобаларға инфрақұрылым тарту бойынша өтінімдер болмағандықтан 1,2 миллиард теңгені басқа мақсаттарға беруге мәжбүр болдық. Жобаларды Риддер, Екібастұз, Лисосуховск, Рудный, Ақсай, Жаңаөзен қалаларға берді. Осы проблемаларды шешу үшін қазіргі уақытта қаулы жобасы мемлекет органдарды келісуде жатыр. Осы қаулы жобасымен субсидиялау шарттары, гранттар мен микрокредиттер беру тетіктерін нақтылау бөлігінде өзгерістер енгізу көзделіп отыр. Күзде бюджетті нақтылаудың шеңберінде мына қалаларда шағын және орта бизнесті қолдауға бөлініп, игерілмей жатқан қаражатты қысқарту және қайта бөлу туралы ұсыныс беруді жоспарлап отырмыз. Үшінші бағыт, экономикалық өсу орталықтарына өз еркімен көшуді ынталандыру арқылы еңбек ресурстарының ұтқырлығын арттыру. Мана қалалардың еңбек ресурстарының мана бағыттылығы мен артықшылығын ескере отырып, қалалардың жұмыспен қамтылуын оңтайлы құрылыммен қалыптастыруға және еңбек ресурстарын өсудің перспективалық нүктелеріне ауыстыруға назар аударылды. Осы мақсатта кадрларды даярлауды, қайта даярлауды және біліктілігін арттыруды ұйымдастыру жөніндегі шаралар көзделген. Кадрларды даярлау және қайта даярлау жөніндегі шаралар ірі жобаларды іске асырумен байланысты болуға тиіс. Осы жылы аталған мақсаттарға республикалық бюджеттен 28 миллион теңге көзделген. Екіншіден, мана қалалар халқын өз еркі бойынша көшін ынталандыру үшін тұрғын үй құрылысы жөніндегі шаралар көзделген. Осы жылы Риддер қаласында жалға берілетін 3 тұрғын үйдің құрылысы жүзеге асырылып жатыр. Оған 1 миллиард теңгенің артық қаражат көзделген. Төртінші бағыт. Мана қалалардың әлеуметтік және инженерлік инфрақұрылымын халықтың оңтайлы санын есептей отырып дамыту. Жалпы барлық мана қалаларда инженерлік коммуналдық инфрақұрылымның тозуының жоғары дәрежесі байқалады. Орташа алғанда 70%-дан артады.
2013 жылы инвестициялық жобалар бойынша 6,3 миллиард тенге, және жайластыру жөніндегі ағымдағы іс-шараларға 6,6 миллиард тенге бөлініп отыр. Құрметті Серік Нығметұлы, бағдарламаның шеңберінде сіз 2015 жылыға дейін мана қалаларда барлық қолданыстығы авариялық үйлер мен ғимараттарды бұзу жөнінде тапсырма бергенсіз. Барлық мана қалаларда авариялық тасталған объектілер бар. Олар халықтың көңіл күйіне жағымсыз әсер етіп, әлеуметтік жағдайда теріс әсерін тигізеді. Авариялық тұрғын үйлердің жалпы алаң үлесін тұрғын үй қорын жалпы алаңның ең нашар көрсеткіштері Арқалық, Абай, Жаңаөзен, Қаратау және Жаңатас қалаларында байқалады. Үкімет бұл үшін ағымдағы жылы мақсатты түрде 750 миллион теңге көздеді. Осы бағытта нәтиже бар. Жаңатас қаласында 62, Қаратау қаласында 18, Абай қаласында 16 және Арқалық қаласында 17 үйді бұзу жөнінде жұмыс жүргізіліп жатыр. Осы бағдарламадан басқа республиканың мана қалалары Ақбұлақ, қолжетімді тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту, жұмыспен қамту және басқа бағдарламалар бойынша үкімет тарапынан қаржыландырылады. Мысалы, қолжетімді тұрғын үй бағдарламасы бойынша ағымдағы жылы мана қалаларға 2,5 миллиард теңге бөлінген. Назарларыңызға рахмет.